Kalkar şabıt yerlerimin şabandozlar alamanda gözülse, paluandar boz glemde mıktın anıqtadı. Marğasqa Mağjanın 130 yıldığı tuğan jeri Sarıkomarda keng kölemde toylandı. Müslümanlar üçün oluq mereke, Kurban ayta neni bilgen dürüs? Kızılжар облысты орталық мешіттің имамдары тілшілермен жүздесіп, негізгі амалдарды баяндады. Футбол, шахмат, волейбол, үстел теннисі мен арқан тартыс. Облыс орталығында бақ қызметкерлері күніне орай дәстүрлі спартакиада өтті. Тұранның торлы тұлғасы, қара домбыра мен көзге шапқан ақындар Қызылжарда бас қосты. Облыс орталығында қазақ әдебиетінің жары жұлдызы Мағжан Жұмабаевтың 130 жылдығына арналған халықаралық ақындар айтысы өтті. Жыр бәйгесіне талайды аузына қаратқан 16 шалқар шабыт иесі қатысты. Айтыс иесі арқа қозар азаматтармен жиналған қауымды облыс әкімі Айдарбек Сапаров Мағжанның мерейтойымен құттықтады. Ұлы ақын жерлесіміз Мағжан Жұмабаевтың 130 жылдығына арналған халықаралық Ақындар айтысына қош келдіңіздер. Жылдан басынан біз Мағжан жылы деп жарияладык. Көп іс-шаралар Мағжанның 130 жылына арналған өткізіліп отыр. Бүгінгі ақындарға айтылатын ақ жол мықтылар жеңсін дейміз. Жыр бәйгесінде Жүрсін Ерманның алар орны ерекше. Мұны Айдарбек Сапаров та баса айтты. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткерінің иығына шапан жабылып, құрмет көрсетілді. Құшымын түрген бастау жатыр. Түркінің тарғайы бағыма ғой. Алдымын алқын түрмі. Бұл ең танып бастылған тойдың. Басылам әне. Бұл ұзаққа созысын. Еліміздің түкпір-түкпірінен және Өзбекстан, Қытай мен Қырғызстаннан келіп, өнер бәйгесіне қосылғандардың бәрі мықты. Отауызды орақ тілді жандар Мағжанның елінде айтыс көркін қыздырды. Шымылдықты атақты Айбек Қалиев пен теріскейлік Жарқын Жұпархан ашты. Намыстың жарқ еткізіп алдаспанын, жырласам өр бабамда талмас шағым. Мағжанның 130-ын тойлап келген армысың, ақ жүректі қандастарым. Ағайын ағалы інілі азаматтардың ұйқасты жырларын ұйып тыңдады. Басы сәлемдесуден басталған айтыс уақыт өте келе талас тартысқа ауды. Көпшілік бірігіліп бір ойға батты. Шекараның шетінде орналасқан қос облыс өкілі тіл мәселесіне кеңінен тоқталды. Аман жол ринаттар парламентте қалып тасып келеді жақсы буын. Мемлекеттік тіл жайлы заң шығарып, ұлтымның көтермекші басты мұңын, соларға аманаттап тапсырайық. Жарқын жан бұл шаруаны тас қылуын, ұлт болып қарсы алайық тіліміздің тұғырына отырған жақсы күнім. Қара өлеңнен өрнек көрген азаматтар орысша жер су аттарына да тоқталды. Көпшілік Айбек Қалиевтің өнері ұнады. Торғайлық ақын бірыңғай он деген бағаға ие болып, келесі кезеңге жолдама алды. Осыдан 20 жыл бұрын Мағжан атамыздың 110 жылдығына келіп тын айтысқа. Зымырап өтіп жатқан ғұмыр. Енді Мағжан атамыз бүкіл түркі дүниесіне ортақ тұлға. Оның әдебиеттегі әсіресе қазақ поэзиясындағы орнын ешкім жоққа шығара алмайды. Қазақ поэзиясын бір ғасыр алға жылжытқан үлкен кемеңгер тұлға ғой. Сондықтан да оның тойы бүкіл түркі халықтарының деңгейінде де тойлануға тиісті. Қызылжарда айтыс болса қалып жүрген жоқпын. Сондықтан да халықтың айтысқа деген ықыласын мен баяғыдан білем. Бұл жолғы халықтың ықыласы өте ерекше болды. Облыс орталығындағы айтыста 8 жұп өнер көрсетті. Мықтылар Мағжанның кіндік қаны тамған Сарытұмарда өткен финалға жолдама алды. Алдияр Айтбаев, Вадим Ударисов, МТРК. Ол жарыққа аяқ басып туған жер, кіндік кесіп кірім сенде жуған жер. Ол ақын Мағжан Жұмабаев жырға қосқан мекенде бүгін дүбірлі думан. Сасықкөл жағасы Сарытұмар ауылы маңында қазақ әдебиетінің жарық жұлдызының 130 жылдығы тойлануда. Тойға теріскейлік ағайын көптеп жиылған. Бүгін көпшілік бәсібиік бәсекелердің және мерекелік концерттің куәсі болмақ. Түркі дүниесінің ұлы ақыны атанған Мағжанның қазақ әдебиетіндегі орны айрықша. Тұлғаның мерейтойында қандай той жасалса да артық емес.
Onun imbegi yerin, onu memleket başçısı da kututtau hatında atap ötti. Mağzan Jumabayev töl adeviyetimizin kovşegin kengeytuge ölşusiz ölös koskan kalamger, alaştın azattık yolunda ayınbay küresip, ulttın ruhtın jarşısı bolgan bir duvar tulga. Mağzan Jumabayev kazaktın ganemez, tutas türkü jurtının maktanışı. Akımının otanğa degen şeksiz sinçmekçilikke dolu jırları, halkımızın jürekine jol tauıp, ruhaniyatımızın altın koruna endi. Mağjanның мол әдеби мұрасына Айдабек Сапаров та ерекше тоқталды. Оның өміршін өлеңдері бүгінгі күнге дейін мән маңызын жоғалтқан емес деді облыс әкімі. Мағжан қазақтың ұлы жазушысы, ақын, публицист, педагог және қазақ әдебиетінің негізін қалаушылардың бірі. Белгілі ақын Валерий Брюсов Мағжанды дарындылығын және жан-жақтылығы үшін қазақтың Пушкин деп атап өзінің зор бағасын берді. Жерлес ақын Қазақстанда алғашқылардың бірі болып, шығыс және Еуропа мәдениетін тоғыстырған ақындар шоғырына жатады. Мағжан Жұмабаев аса білімді тұлға болған, қазақ, араб, парс, түрік, татар тілдерін еркін меңгерген. Ұзақ жылдар бойы тыйым салынған Мағжанның өлеңдері шығыс елдерінде халық жадында сақталды. Оған әндер жазылды. Соның арқасында Мағжанның мұрасы бүгінгі күнге дейін жетіп халықтың игілігіне айналды. Шара шымылдығы ашылғаннан кейін ағайын той алаңын аралауды бастады. Сахна маңында жергілікті шеберлер шатыр тіккен. Онда он саусағынан балтамған жерлестеріміз өз қолдарымен жасалған бұйымдарды сатуда. Көпшіліктің қызығушылығы Болатбек Қалдыровтың астауына ауды. Азамат атакәсіппен 16 жыл бойы айналысуда. Осы ауданда туып өскем. Қазіргі күнде мен Прибрежный деген ауылда Қызылжар ауданында тұрам. Осы кәсіпті ағаларымнан үйреніп, дамытып, өз лебізімді өнерге салып келе жатырмын. Көбінесе астау жасайым, сосын әртүрлі хадисиларды жасайым, шоқпар, көркем пано, сол көбінесе сол ағаш. Сосын анау нені қолданам, бұлғары, темірді қосам. Жас палуан, 2000 жылғы туған палуан, Ақжар ауданы. Тойда толағай теріскейліктер де қазақ күресінен сынға түсті. Ұлттық спорт ұлықталып, думан көркі қызды. Алғашқы жұптардың бірі болып Бозгілемге тайыншалық палуан мен петропавлдық Әлібек Османов шықты. Қызылжарлықтың мықтылығы айқын көрінді. Қарсыластың аяғын тепсе темірзер орап алып жамбасқа лақтырды. Осылайша таза жеңіске қол жеткізді. Мағжан Жұмабаевтың 130 жылдығы өте жоғары деңгейде. Бұл жерге ең жақсы балуандар өзінің шыңдалуымен келеді. Барлық балалар осал емес. Өзінің жарысын бірінші сватқа, одан кейін әлі Құдай қаласа әлі екінші сватқа бар. Соған әлі насыр жасаймын. Қазақ күресімен өзіммен 10 жыл айналысып келе жатырмын. Мұндай тойларға сол командамен шығамыз. Жеңіске жігіттердің әрбірінің таласы бар. Не бел, не белбеу кетеді деген қағидан ұстанған палуандар өзара біраз тартысты. Нәтижесінде арнайы белбеумен 500 мың теңге Уәлиханов ауданының белді спортшысы Алтынбек Аусағайтовқа бұйырды. Ол ақынның тойында ұлық сөйлеп, ұлттың сөзін айтатын ұл деп едік. Облыс орталығында басталған жыр бәйгесі Сарту Марда мәресіне жетті. Халықтың зор қошеметінен оталған алты айтыскер Мағжанның мұнша жырларына ерен еңбегіне тоқталды. Қазылардың шешімі бойынша алматылық Шұғайып Сезімхан бас жүлдеге лайықты деп танылды. Шалқар шабыт иесіне су жаңа автокөліктің кілті табысталды. Қасиетті топырақ, ұлылар тұрған мекенде алыватқан бас жүлденің орны бөлек. Бұған дейін де бірнеше рет көлік алдым, бірнеше рет бас жүлде алдым. Бірақ Мағжанның тойында алған жүлденің орны бөлек. Қуанышым қойныма сыймай тұр. Қолдау берген Қызылжардың халқына, Қызылжардың жұртына алғыстан басқа айтарым жоқ. Жақсы күндерде жолығайық. Қазақтарда Мағжан өлмейді. Қазақтың айтысы жасай берсін. Мағжанның мекенінде ат дүбірі де естілді. Тұла бойлары күшке толы келісті тұлпар тізгін деген шабандоздар бәйгеде топтасты. Бірінші болып қысқа қашықтықта сайыстар ұйымдастырылды. Соңы аламан қол асты. Аламан нағыз мықтылардың сайысы. Додаға кез келген ат шыдас бермейді. Кейбірі болдырып жарыс жолынан шығып жатады. Шабандозда аса сақ болуы тиіс.
тізгіндеген тұлпар басын қай кезде, қай уақытта жіберу қажет екендігін сезіне білу керек. 20 шақырымда алғашында білесе шапқан шабандоздар кейін бірнеше топқа бөлінді. Соңғы айналымда қос алматылық және астаналық аттар қатар шапты. Ағайын қиқуға салып, тағатсыздана жеңімпазды күтті. Оңтүстік астаналықтар бәйгеге қосқан тұлпардан елордалық қыран атты жүйрік соңғы сәтте озып, мәре сығым бірінші болып кесті. Қалай басталды дегенде, бір ат қашты, оның артындағы жұмбақтас, Сайгон деген үш атты, бір мен екі үш атты ұстадық. Соңғы еткенде үшеуміз бірге еттік. Ал повороттан бұрылған кезде мен алдыға шықтым. Сөйтіп бірінші орын алдым. Мен 6 жыл болды, атқа мініп шауып жүргеніме. Біз Алматы облысында аттайын дейміз. Аламанда ат оздырған шабандозға су жаңа автокөліктің кілті берілді. Ал жүлдегерлерге ақшалай сыйлықтар табысталды. Осылайша тойдан ағайын керемет көңіл күйді мол әсермен тарқасты. Алжыр Айтбаев, Александр Янсен, МТРК. Петропавлда мектеп оқушыларының арасында өткен шығармашылық сайыс мәресіне жетті. Республикалық кезеңге қатысуға мүмкіндік алған небір мықтылар өңірімізде өнерлерін ортаға салды. 70-ке жуық ұл қыздың басын қосқан әдеби байқау ақиық ақын Маша Жұмабаевтың 30 жылдық мерейтойына орай ауқымды түрде өтті. Жарыс 3 номинация бойынша өткізілді. Біріншісінде қатысушылар мағжан шығармаларын жатқа айтса, екіншісінде бір туар тұлғаға арнап шығарған өз өлеңдерін оқып берді. Ал үшінші сайыс ғылыми жоба жұмысы. Аякөздік жас ақын аяулы Мейрамхан ақында бір бала ғой айғамтылған сайысы бойынша бақсынамақ. Мағжанды жырына арқау болған бұрымдының қоржынында 300-ге жуық өлеңі бар. Сөз қадірін жете түсінетін ару жеңіске жететініне нық сенімді. Қасиетті Қызылжар өлкесіне, яғни Петропавл қаласына келіп, мағжан ақынның сайысына қатысып отырғаныма қуаныштымын. Жалпы мағжан ақынның өлеңдерін, сонымен қатар өзінің жаңағы тарихын түпкілікті түрде зерттеп білдім деп ойлаймын. Және де барлық қатысушыларға сәттілік тілеймін. Мағжан туралы жалпы арнауым әзірше екеу, бірақ та негізгі шығарған өлеңдерімнің саны қазіргі күнде 300 шақты. Әй жастар, заман мұнау алмаға деп, бабалардың сенімін лайламайық, заман солай екен де бере бермей, мағжан солай айтқан деп ойланайық, дау мен заңға шырмалық басың ұдай, маңдайға сыйдырмады ғасырың ай. Жасынан оқу оқып білім қуған атты номинациясына көптің бірі болып суырылып шыққан Мағжан Құдайберген қатысты. Алғыр баланы ақиық ақынның өмір баяны қатты қызықтырады. Мағжан жоба жазуды осы көктемде бастаған екен. Айтуынша бұл өміріндегі алғашқы және ауқымды жұмысы. Бірінші рет жоба қорғап республикалық кезеңге өткеніне аң-таң болса да қуанышты. Оған себеп болған айта кетсем, биыл былтырғыдан бері бізде ұлттық телеарнамыз Қазақстан телеарнасында Мағжан мен жастарға сенемін деген телесериал шыққан болатын. Соны көріп арқылы мен елге жерге деген ұлттық махаббатым оян басшылы. Мысалы, біз жаңағы 100 жыл бұрын қарап отсақ, Мағжан Сәкен ұлтына қалай адал, ақысыз, пұлсыз қызмет еткен болса, біз бүгін осындай егемен дәуірде өз елімізге, жерімізге қандай қызмет етсек деген ой қалыптасып, өзім Алла қаласа осы алаш рухын жаңғыртып, алаш мұрасын жаңғыртып дәріптеген деген ойым бар. Мағжан қазақ поэзиясында жарқын жырлармен от шашып өшпес із қалдырған асыл тұлға. Ақынның лирикаға толы шығармасы осындай байқаулар арқылы мәңгі жаңғырып тұрмақ. Біз білеміз, Мағжан біздің жалпы мынау біздің мемлекетіміз емес, сол түрік әлеміне аты шыққан үлкен мемлекет қайраткері, жазушы деп айтсақ болады, үлкен философ, біздің ұлтымыздың идеологы үлкен. Сондықтан да бұл Мағжанның шығармашылығын біздің мынау болашаққа, осы ұлтымыздың болашағында оның идеологиясы өте маңызды. Сондықтан да мынау болашақ дарынды біздің оқушыларымыз Мағжанның шығармашылығын ғылыми жағынан зерттеп, және де оның поэтикасын терең зерттеп, осы халықпен бөлісіп, оны әйгілеу. Бұл ғылымның, білімнің, жаңа дарынды балалардың сайысы. Бұл жерде біз мынау Мағжанды меңгерген бала, Мағжанның идеологиясын, Мағжанның философиясын меңгерген бала, ол өте жоғары деңгейде ойлайтын балалар. Үш күнге созылған додаға қатысамын деп өңірімізге ат терлетіп келген қонақтар құрық айтпады. Жеңімпаздар анықталғаннан кейін ол қыздар Мағжанның туған жерімен танысуға мүмкіндік алды. Олар Сарытомар ауылына барып мерейтойға арналған іс-шараны куәсі болып қайтты. Ақжүніс Мұхатаев, Вадим Ударисов, МТРК. Қазақ, орыс, татар, армян. Тізім жалғаса береді. Петропавлда дәстүрлі этнофестиваль өтті. Көңілді әрі тағылымға толы іс-шара Қызылжар арт орталығында ұйымдастырылды. Ұға!
бір-бірін жастықпен ұру, қаппен секіру. Фестиваль аясында қонақтардың қатысуымен түрлі ойындар ойнатылды. Жеңімпаздар сыйлықтарға ие болды. Мұндай бастама үлкеннің де, кішінің де көңілінен шықты. Я приехал к бабушке в гости. Әжеме қонаққа келгем. Мені фестивальге алып келді. Жаңа ойындарға қатысып, блокнот пен шоколад жеңіп алдым. Қуанып тұрмын. Бүгінгі біздің демалыс күніміз өте қызықты өтті. Сондықтан осы демалысты бізге ұйымдастырған кісілерге көптен көп рахмет айтамыз. Этнофестивальді ән бейсіз елестету мүмкін емес. Ашық аспан астындағы бас қосуда жергілікті таланттар көрерменді тәнті етті. Кейбір қонақтар билеп, шараның көркін қыздырды. Ал мына жерде 10 саусағынан бал тамған шеберлердің туындыларымен танысуға болады. Бірінен бір өткен қолөнер жұмыстарынан бірнеше ұлттың нақышы байқалады. И знакомим сегодня мы со своим прикладным искусством. Вот у нас тоже, считайте, наш колорит, национальная одежда. Вот именно в нашей национальной одежде этот самая изюминка, этот цветок тюльпан. Бұл шараны облыстық ассамблеяға қарасты жастар қанаты ұйымдастырып отыр. Оның төрағасы Дариға Смайылова былтыр осындай бастамамен байқауға қатысып топ жарыпты. Былтырғы жылдың қазан айында ассамблеяда әлеуметтік жобалар байқауы өтті. Сол байқауда мен мекенім атты Қазақстан жобаны ұсындым. Сол жобаны ішінде осындай этнофестиваль, этносаяхат деген іс-шаралар бар еді. Ендігі таңда біз сол этнофестивальді қолға алып, бүгін өткізіп жатырмыз Қызылжар арт-центрда. Бұл этнофестивальға біз әртүрлі ұлт өкілдерін шақырдық. Белсенді жастар мұнымен тоқтап қалмақ емес. Олар шілде айында этно саяхат атты шара ұйымдастырмақ. Оның аясында өңіріміздің қасиетті жерлерін аралау жоспарланып отыр. Байболат Бектемірұлы, Диана Салихова, Вадим Мударисов, НТРК. Облыста шетелдіктердің еңбек күшін заңсыз пайдалану жайттары көбінесе құрылыс орындарында тіркелді. Есіл ауданында емдеу мекемесін салуға ешбір рұқсат қағазы жоқ 6 өзбекстандық тартылған. Ал Шалақын ауданында салынып жатқан мектеп аумағынан 10 тәжікстандық табылды. Екі жағдайда да Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 517-ші бабы 5-ші бөлімі бойынша материал жиналды. Шетелдік еңбек күшін заңсыз пайдаланған мердігерлер де жауапқа тартылды. Еске сала кетейік, облыста маусымның 19 мен 25 аралығында заңсыз келуші деген атаумен жедел алдын алу шарасы ұйымдастырылды. Көші-қон қызметкерлері учаскелік инспекторлармен бірге шаруа қожалықтарын, құрылыс және сауда орындарын тексерді. Көлік жүріп тұр, жанар жағармайы жеткілікті. Бұл жолға шығуға болады деген сөз емес. Жүргізушілер темір тұлпардың жағдайынан басқа өз денсаулығына көңіл бөлуі керек. Шаршаңқы күйде рөлге отырсаңыз, орны толмас оқиғаға әкеп соқтыруы мүмкін. Осындай жайттардың алдын алу мақсатында түнде полицейлер дәрігерлермен бірлесіп рейд жүргізді. Шара барысында ақ халатты жандар жүргізушілердің қан қысымын, жүрек импульсін тексерді. Солтүстік Қазақстан облысының полиция департаменті шұғыл медициналық көмек көрсету облыстық орталығының қызметкерлерімен бірлесіп ауыр жүкті жолаушылар автокөлік құралдарының жүргізушілерінің денсаулық жағдайын әсіресе артериялық қысымның жоғарылауы, шаршау, сондай-ақ жүргізушілердің қабдижасында дәрі-дәрмектердің болуы тұрғысынан тексеру бойынша рейдтік іс-шаралар жалғастырылуда. Осы іс-шара тұрақты негізде өткізілетін болады. Жол көлік оқиғаларына көбіне шаршаңқы күйде көлік тізгіндеген жандар тап болады. Бұл әлемдік тәжірибеден белгілі дейді мамандар. Қауіпсіздік ережесін көкшетаулық Андрей Карташов жақсы біледі. Ол білікті көлік жүргізуші. Именно перед отъездом стараюсь поспать. Жолда әр 2-3 сағат сайын демалып, тәулігіне 7-8 сағаттан артық рөлде отырмауға тырысамын. Қанша дегенмен адам ағзасы шаршайды. Сондықтан жолда сақ болу керек. Маусымның 22-сінен бастау алған рейд қауіпсіз жол атты жедел алдын алу шарасы аясында өтті. 4 күннің ішінде 1400-ден астам жол ережесін бұзу фактісі тіркелді. 17 мас жүргізуші ұсталды. Аснури Абдулла облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.
Екі қолға бір күрек таппай жүрген жастарға жастар тәжірибесі жобасы зор мүмкіндік береді. Мемлекеттік бағдарлама аясында түлектер өз мамандығы бойынша тәжірибеден өте алады. Өздерін жақсы қырларынан көрсетсе жұмысқа қабылданады. Мұндай жандарға жұмыс орындарындағы жалақыдан бөлек қосымша қаржы қарастырылған. Оқу орындарының түлектері есебіндегі болашақ мамандарға қосымша жұмыс орындарын құру үшін 1-2 миллиард теңге қаржы қаражаты көзделген болатын. Қатысушылардың жалақысы 103.500 теңгені кемінде 30 айлық есептік көрсеткішті құрайды. Жастар тәжірибесінің ұзақтығы кемінде 12 ай. Жыл басынан бері жастар тәжірибесіне 139 адам жіберілді. Түлектер үшін тәжірибе болмаса жұмысқа орналасу қиын. Евгений Катунин медициналық колледж бітіріп әскер қатарына шақырылды. Отан алдындағы борышын өтеп келген жас екі қолға бір күрек іздеп дал болған. Кейін жұмыспен қамту орталығына көмекке жүгінген. Біраз уақыт кинезотерапия орталығында тәжірибеден өткен. Қазір ол буын ауруымен ауыратын және отадан кейінгі адамдарға жәрдем береді. Сразу все объяснили, научили. Жұмысқа бірден үйреніп кеттім. Қазір тәжірибе аяқталғандықтан ресми түрде жұмысқа орналастырдым. Осы уақытқа дейін буын ауруларына шағым айтып көптеген адамдар келді. Олардың барлығына барынша көмектестік. Бір оқиғамен бөліссем. Орта жастағы әйел апатқа ұшырап бізден көмек сұрады. Балдақпен осында келіп соңғы сабағымызда ешқандай көмексіз өзі жүріп кеттім. Осындай жағдайларда өз мамандығыма деген сүйіспеншілігім артады. Кинезотерапия орталығы 2019 жылы құрылған. Содан бері омыртқа және буын аурулары бар адамдарға көмек беріп келеді. Бұл жерде ең бастысы емдік шараны дұрыс қою. Кейін пациенттердің жаттығулары мен одан әрі қалпына келу барысын мұқият қадағаланады. Осы орталықтың жетекшісі біліктілікті арттыру курстарының тұрақты негізде өтеді. Алған білімін өз командасына үйретеді. Команданың жартысы жұмыспен қамту бағдарламасы бойынша осы орталықта істейді. Былтыр бізде екі адам жастар тәжірибесі бойынша мемлекеттік бағдарламаны бітіріп, тұрғылықты жұмыс орнына кірісті. Негізі бұл бағдарлама жас кәсіпкерлерге өте ыңғайлы, өйткені жалақы бойынша ақшаны үнемдеп, сол ақшаны бизнесті дамытуға жіберуге мүмкіндік береді. Жалпы менде 5 адам емдік дене шынықтыру инструкторы бойынша жұмыс істейді. Біреуі жастар тәжірибесі бойынша, екеуі алғашқы жұмыс орны бағдарламасы бойынша жұмыс істеп жатыр. Бізден балалардан бастап егде адамдар дейін аурулары бар адамды қабылдай береміз. Кез келген жаста адамдар қабылдар емес. Жыл басынан бері жастар тәжірибесіне 139 адам жіберілді. Айта кетейік, толық ақпарат алу үшін соңғы 5 жылда оқуын аяқтаған жастар тұрғылықты жері бойынша халықты жұмыспен қамту орталығына жүгіне алады. Дариға Қуаныш, Азамат Баймұхан, МТРК. Сәтті саналатын сәрсенбіде күллі мұсылман қауым үшін қасиетті құрбан айт басталады. Ұлық мерекеде алдымен айт намазы оқылады. Содан кейін жұртшылық құрбан шалуға кіріседі. Қызылжар тұрғындары мен қонақтар үшін арнайы орын әзірленген. Көпшілік міндетті биылда Жұмышы кентіндегі Космонавт көшесі 2 мекенжайы бойынша орналасқан қасапханада орындай алады. Құрбандық кімдерге міндет шалу керек? Мысалы айтатын болсақ, бірінші бұл құрбандық шалу үшін балиғат жасына толған болу керек. Ақылесі дұрыс, мұсылман және жолаушыдан болмау керек. Одан кейін несап мөлшеріне жеткен, яғни кімнің де қаражаты бауы бар, өзінің күнделікті отбасын асыраудан қаражаты асып қалған адамға құрбан шалу уәжіп боп саналады. Құрбандыққа қандай малды шалған дұрыс? Шариғат талабы бойынша қасиетті мерекеде жылқыдан басқа өздігімен 4 аяққа тұра алатын, пышақ көтеретін тұяқты сойылады. Еттің бір бөлігі көрші қолаң жетім жесірге таратылады. Қазір жергілікті дін өкілдері мұқтаж жандардың тізімін дайындауда. Осы орайда айта кетейік, онлайн форматта да міндетті орындауға болады. Құрбан 20-23 жылғы кезі сайты арқылы тапсырыс бере алады. Яғни осы жердегі қойдың бағасы біз бекіткеніміз бойынша 80 мың теңге. Бұның ішіне қойды сою, ішек қарнын аршу, басын үйтіп беру және де мұқтаждарға таратып беру барлық осының қам ішіне кірген 80 мың теңгеге. Одан кейін мұқтаж адамдар да өздерінің өтініштерін қалдыра алады. Мысалы айтатын болсақ, мешке қалдыратын болса, жәнегі келе алмайтын адамдар құрбан жәнегі құрбан 20-23 сайтына кіріп өздерінің өтініштерін қалдыра алады. Дін өкілдері қасиетті құрбан айтта кәсіпкерлерден мал бағасын шарықтатпауды сұрайды, ал тұрғындарды ысырапшылдыққа жол бермеуге шақырады. Мал сою барысында шамамыз келсе, құрметті мұсылмандар, ысырапшылдыққа жол бермейік. Алла тағала қасиетті Құран-ы Кәрімде айтқандай, ішіңдер, жеңдер, бірақ ысырап етпеңдер дейді. Мінекей осындай құрбандық уақытында
Şamamız gelse, her bir nesene mukiyet karap, özümüzün artlarımızdan tazalap, және де өзімнің қалған қоқыстарын тазалап, арттарымыздан қарап жүретін болса, ертең башасына өнеге болады. Құрбан айтты мерекелеу аясында облыс аумағындағы мешіттерде ұлттық ойындар да ұйымдастырылмақ. Дін өкілдері жамағатты қатысып, мейрамға ортақтасуға шақырады. Байболат Бектемірұлы, МТРК. Маусымның 28-і бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлері күні. Мереке қарсаңында қаламы қарымды жандар арасында дәстүрлі спартакиада өтті. Тілшілер спортты материалда ғана насихаттамай, өздері де үлгі болуы қажет. Олар түсірілім барысында спортшылардың жеңіске жету жолындағы ерік-жігеріне куә болады. Міне енді олар да бүгін осы сезімді сезінді. Барлығы 7 команда қатысты. Жарыс бағдарламасы спорттың 5 түрін қамтыды. Қатысушылар волейбол, үстел теннисі, шахмат, шағын футбол және арқан тартыстан баппен күш сынастырды. Жарыс волейболдан бастау алды. Алғаш болып әртестерімізбен меншікті тілшілер кездесті. Әуесқой спортшылар жеңіске жету үшін барын салды. Бар күшімен допты ұрды, шабуылға тойтарыс беремін деп құлап та жатты. Бірі қолын көгерсе, енді бірін аяғын соғып алып жатты. Жылдағы бақ өкілдерінің арасындағы спартакиадаға келіп қалдық. Командамыз әрқашан өнер көрсетіп, биылғы құрама енді орташа деңгейде деп айтуға болады. Шахматтан жылда өзім бір жүлдеге ие болатынмын. Биыл енді бақшалама дейді ғой, сәл бір қателіктер орын алып, өкінішке қарай 7-ші орын алдық. Енді бұның өзі де бір қатысудың өзі де бір ерлік деп санаймын. Әзірге волейболшыларымыз тамаша өнер көрсетіп жатыр. Жаңа ғана Қызылжар құрамасын шықты 2-1 есебімен. Барлығымыз жанкүйер болып қолдап қуаттап жатырмыз. Ойын соңында командалар арасында жалпы есеп бойынша бірінші орынды облыстық ішкі саясат басқармасының құрамасы иеленді. Волейбол ойынымен қатар үстел теннисі, шахмат жүріп жатты. Бұл спорт түрлері көп күшті қажет етпесе де, ептілік пен машық керек. Мұнымен кез келген адам шұғылдана алмайды. Үстел теннисінен бірінші орынды тағы да ішкі саясат басқармасының құрамы иеленсе, шахматта меншікті тілшілер үздік атанды. Бәсібек бәсекенің қызу қарқыны футболда байқалды. Шапшаң жігіттер біразға дейін бір-біріне дес бермеді. Алда келе жатқан ішкі саясат басқармасының құрамасы аудандық тілшілерге есе жіберіп, екінші орынға тұрақтады. Осындай іс-шаралар өткені өте пайдалы. Өткені денсаулық зор бағыт екендігі баршамызға мәлім. Қазір Қытайда футбол құрама командасында ойнаймын. Бірінші ойын қиын болды. 2-1 есебімен жеңдік. Сол 2 голды салған мен болатынмын. Бізде командада 10 адам бар. 10 команда ішінде өзінің ішкі конкуренциясы да бар. Өйткені мен волейболға да жақсымын, шахматқа да жақсымын, алайда тек қана футболда ғана ойнаймын. Өйткені өзге де мықты ойыншыларымыз бар. Соңғы сайыс арқан тартысқа да кезек келді. Бұл жарыста бірнеше секундтың ішінде қалай жеңіп-жеңілгеніңді байқап та үлгермейсің. Керемет тактика, күш пен ұйымшылдықтың арқасында МТРК құрамасы жеңімпаз атанды. Жалпы бұндай жиындар біздерге аса қажет. Бұндай басқосуларда бір серпіліп қаламыз, шабыт аламыз. Бір-біріміздің арамыздағы достық байланыс одан әрі нығая түседі. Бұл достық байланысы ертеңгі күні осы ақпарат атты айдында еркін жүзуге, тыныстауға, бір-бірімізбен жұмыс барысында қарым-қатынас орнатуға әсер етті өз басым ойлаймын. Бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері арасындағы тартысты дода өз мәресіне жетті. Жүлдегерлер кубок, медаль және грамоталармен марапатталды. Ассури Абдулла, МТРК.